Қайырлы күн, құрметті ұстаздар мен менің болашақ әріптестерім. Мен Садағасел Құдайберген Жұбанов атындағы университетте филология факультетінде, қазақ тілі және әдебиет мамандығында, бірінші курста, қыта 102 тобында білім алып жатқан студентпін. Мен сіздерге бүгін өзімнің туған жеріндегі сыр мен жыры кең тақырыпта тұрған өзімнің ауылымдағы Қапшағай көлі жайлы және әлемдегі ең үлкен үңгір атауына ие болған Ақмешіт әуле жайлы айтып беретін болам. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Бұл менің ауылым. Есіміне қайғы атауы қосылған Асан Сәбитұлының дерегінде жері шырайлы, шөбі шүйгін, малға, азға ауқымды, жанға жайлы сипаттарына сай келетін жерде жатқан тастағының өзінде тылсым, сыр жатқан қазата дейтін құтты мекен. Әкемнің жастық жалына, алатамның балалығы өткен бұл ауылды көпшілігі өзіндік атаңызға айналған шығу тарихы бар Қапшағай көлінен таниды. Қапшағай десе, көпшілігі Қазақстанның Алматы бөлігінде орналасқан су қоймасымен шатастырып жатады. Ауыл ақсақалдарының дерегінде ата әжелердің аузынан естуім бойынша ертеде жоңғар шапқыншылығы тұсында қазақ басына қара бұлт үйіріліп жау төнген тұста елінің елдігі халқының қамы үшін көлді кешіп арнасын құм салған қаптармен бекіте қамқорлық жасаған Қаптағай батырдың есіміне берілген. Терминдік ерекшеліктерге сәйкес халық аузында Қапшағай атауына ие болған. Ақ мешіт үңгірі. Ауылымыздың сол жақ беткейінде, Қаратау өтегінде, әктасты жынысты қабаттарында орналасқан. Орта Азиядағы ең үлкен үңгір атауына ие болған. Бір қызығы, ішінен қарағанда ернеуі күйзе секілді көрінеді. Жартас қабақтарынан адам көз жасы секілді мезгілімен су тамып тұрады. Ел алдында үңгір жайлы айтылған аңыздар көп деседі. Дегенмен де ауыл ағайындар аузынан естіген әңгімеге тоқталса. Ертеде жаугершілік заманда есіркеп қой келді батыр қалмаққа қарсы қол жинап соғыс қаттанған екен. Жолда сарбаздар нөсерлік қойған жауыннан таң намазын оқи алмай қатты қиналады. Сонда осы үңгірге кез болып, бәрі осы жерді паналап намаздарын оқып алады. Сарбаздардың бірі сонда мына үңгірді ол бастаған батыр есімімен атайық деп қолқа салады. Сонда батыр бабамыз жоқ, бұл жер киелі мекен. 10,000 әскерден тұратын бізді де қойнауына сыйдырып, намаз оқуға мүмкіндік берді. Іші де ақ ұлпадай әппақ, керемет әсер алдыратын жер. Бұл жерді Ақ мешіт деп атайық деген екен. Содан бері халық арасында бұл жер Ақ мешіт әулие аталады. Сырымен жыры кең мағынада тұрған құтты мекен қазатамның маған берген сыйы осындай.